Бақытты отбасы бағдарламасы жанұяларды бақытқа кенелтуде. Дәлірек айтқанда бүгін Ұлыдала шағын ауданында атаулы бағдарлама аясында 342 отбасы үйлі болды. Салтанатты шараға қала әкімі Бақытжан Орынбеков қатысып, шаңырағы шаттыққа кірген отбасыларды мерейлі күнмен құттықтады. Бүгін Ұлыдала мөлтек ауданда бақыт отбасы бағдарламасы бойынша 342 отбасына пәтер кілті табысталды. Енді аталған санды санаттармен жеткізсек, 150 көп балалы, 40 толық емес отбасы, мүмкіндігі шектеулі балаларды тәрбиелеп отырған 152 отбасы. Игі шараға қала әкімі Бақытжан Орынбеков қатысып, пәтерлі болған жанұяларды құттықтап, кілтін тапсырды. Сондай-ақ мөлтек аудан бойынша жоспарларымен бөлісіп, тұрғындарға ақжолдай хабарында жеткізді. Біздің ең үлкен мөлтек аудан Ұлыдала мөлтек ауданы. Бұл жерде де біздің жоспарымыз өте үлкен. Биыл мөлтек ауданның егжей-тегжейлі жоспарына өзгерістер енгізіліп, осы дәл осы алдарыңыздан көлемі 10 гектарды құрайтын үлкен саябақ бой көтереді. Бүгінгі үйлі болғандардың бірі Қаламқас Әметәлиева. 5 балаларына бұған дейін 5 жыл бойы жалдамалы пәтерде тұрған, алғашында әлеуметтік желмен аталмыш бағдарлама арқылы кезекте тұрған, ал бүгін құтты шаңырағына ие болып отыр. Мемлекеттік бағдарлама бақыт отбасы бойынша отбасы банктен біраз жылдан бері кезекте тұрмын. Қазіргі таңда мен үш бөлмелі пәтердің иесі болып отырмын. Қуанышымда шек жоқ. Осы мемлекетімізде, президентімізде осындай бағдарламаны қолдап, қолжетімді баспанаға ие болып отқанына ризамын. Айта кетейік, ағымдағы жылы қала аумағында 42 тұрғын үйдің құрылысы жүргізіліп, жыл қорытындысымен 2820 пәтерлі тұрғын үйді пайдалануға беру жоспарлануда. Бүгінгі күнге 460 пәтерлі 6 үйдің құрылысы жұмыстары аяқталып, пайдалануға берілді. Мажан Румбастан, Нұрғадыр Үрімхан, 77 News.